Наурыз мейрамы ежелгі заманнан қалыптасқан жыл бастауы мейрамы. Наурыз мейрамы 22 наурыз күні аталып өтіледі. Наурыз парсы, кавказ және түрік халықтарының арасында көктем мейрамы және жаңа жылдың басталуы ретінде тойланады. Халықтың баяғы түсінігі бойынша бұл түні даланы қыдыр аралайды. Наурыз көктем, наурыз жыр, ана мейірім, шуақ нұр. Жан есін жаңартқан, аққан бұлақ нәзік сыр. Наурыз самал, наурыздан, қалың орман ұйқысынан оянған, сағынышпен қауыштырған жұптарды жылдың басы 12 айда тоғысқан. Басы 22 наурыз жақындағанда әрбір үйде келер жылға тоқшылық пен наурыз құттың берекесі ретінде ұлттық тағамдармен қоса наурыз көжеде даярланған. Түркі халықтары жеті санын қасиетті деп санағандықтан ата-бабаларымыз наурыз көжеге жеті түрлі дәм қосқан. Ата-бабаларымыздың айтуы бойынша бұл күні наурыз көжені тойып ішкен адам келер жылы тоқшылық пен молшылықта болған. Наурыз көжені даярлауда сүрленген ет пен қазы, бидай, ақ және сары жүгері, қатық немесе айран, тұз, су осындай жеті түрлі тағам қосылған. Көктем мерекесі жыл басы ұлыстың ұлы күні күн мен түн теңеліп, жер көкке жан бітіп, тоң жібетін сәт. Сол себепті қазақ халқы бұл мейрамда қыз қуу, көкпар, жамба ату, аударыспақ, арқан тартыс, теңге ілу сынды көптеген қазақтың ұлттық ойындарын ойнайды. Теңге ілу ойыны қазақтың ертеден келе жатқан ұлттық ойындарының бірі. Ойын көбінесе қыз ұзату, сүннет тойлардың думанында ойнатылады. Бұл ойын ер жігіттің мықтылығы мен ептілігін сынайды. Ойын алаңы 120 метр болады. Әр 10 метрде шұңқырға қазылған түйін болады. Сайгүлік мінген жігіт шұңқырдың жанына тұруға, шабысын баяулатуға болмайды. Кімде кім көп түйін іледі, сол жеңімпаз. Заманнан бері салт дәстүрде дәріпке отырып, оларды ауыздан ауызға таратып, келер ұрпаққа жеткізген халқымыздың асыл мұрасына айналған ұлттық ойындарын жайлы тартып, рет айтып өту керек болмақ. Қазақ халқының ұлттық ойындарының саны шексіз, оған дәрежесінде олардың алуан түрлеріне атасақ болады. Дегенмен қайсысын болмасын, елдері ұмытып кейін елдер кезінде кеңесінде ұмаланып, мәжбүрін мүлдем өзгереді. Бұған дейін және заманнан бері келе жатқан көкпар, көкпар ат ойындарының бірі. Ойын атауы көкпарға бағытталып өте шыққан. Дәстүр бойынша қазақ халқы көкпарға бір жаста толған семіз серкені таңдайды. Оның себебі семіз серкенің жерге өте берік әрі жыртылмайды. Алтыбақан ойыны қазақтың ұлттық ойындарының бірі. Алтыбақан құру үшін алты бақан немесе алты сырық және де үш арқан керек болған. Алтыбақан ойынын екі қызбенен жігіт ауыл маңында және де айлы түн тынық кеште ойнаған. Бұл ойында біз өзіміздің салт-дәстүрімізді, әдет-ғұрпымызды және де қазақтың мәдениетін көрсетуге болады. Бұл ойында наурыз мерекелерінде және де той жиындарда ойнаған.